Ақтөбеге диплом алуға келе жатқан оралдық ұстаздар жол апатына ұшырады. Салдарынан 4 мұғалім қаза тауып, 3 адам ауруханада жатыр. Ларгус автокөлігінің 27 жастағы жүргізушісі арақашықты сақтамай, жылдамдықты асырып, ДАФ жүк көлігінің артынан соқтығысқан. Өкінішке орай салдарынан 3 адам оқиға орында қаза тауып, 4 адам аудандық ауруханаға жеткізілді. Бір жолаушы ауруханаға түскен бойда көз жұмған. Жеңіл көлікте Орал қаласының мектептерінде жұмыс істейтін мұғалімдер болыпты. Олар Ақтөбедегі жоғары оқу орындарының бірінде сырттай оқыған. Енді диплом алулары керек екен. Сол үшін такси жалдап барлығы бірге шыққан. Аман қалған 27 жастағы жүргізуші мен 2 мұғалім қазір облыстық ауруханада жатыр. Сүйектері сынып, жансақтау бөлімінде ем алуда. Бір науқаста қауырға арасынан, бір науқасына оң жақ ашық иық сүйегі сынған, үшінші науқасына оң жақ батыру сүйегі сынған. Қазір бәрі реанимация ем алады, бүгін күндіз бәрін тексеру өткізеді, қандай специалистер керек қайтып.